асханада тұздық жасау үшін екі қасық бал мен екіден бір яғни жарты қасық қыша араластырады ал пиццерияда тұздық жасау үшін төрт қасық бал мен бір қасық қыша араластырады дейді қай жерде дайындалған тұздықта қыша дәмі айқын сезіледі дейді видеоны тоқтатып қойып осы есепті өзіңіз шығарып көріңіз ал біз бастайық асханада тұздық жасау үшін екі қасық бал десе бізде екі асхана деп жазып қояйық бірінші асханада екі қасық бал бір жағын бал деп қояйық ал екінші жағында екіден бір қасық яғни жарты қасық екіден бір қасық қыша араластырады екен Мұна жақ бал болса ал мұна жақта қыша екен бір жақсы бұлардың екеуі де қасықтармен саналып тұр иә біз оларды бір бірімен салыстыра аламыз ал енді пиццерияны көрек. Пиццерия. Пиццерия. ал пиццерияда бізде төрт қасық бал бал сосын бір қасық қыша араластырады екен ал енді қарап көрсеңіз мұна жарты қасық дейді қыша қосылады е, ал мында пиццерияда бір қасық қосылады жарты қасық бір қасық болу үшін біз оны екіге көбейте аламыз сонда екіге көбейтсек бізде бір шығады яғни бір қасық егер де біз қатынастың бір жағын бір санға көбейтсек екінші жағын да тура сол санға көбейтсек онда тура осыған тең қатынас шығады екен яғни төрттің бірге қатынасы сонда қарасақ мына жақта да төрттің бірге қатынасы мына жақта да төрттің бірге қатынасы яғни қыша дәмі да екі жердегі тұздықта да бірдей сезіледі екен келесі есепті көрейік перизат сүйікті қоңыр бояуын жасау үшін әрбір 4 грамм қызыл бояуға 3 грамм жасыл бояуды қосады төмендегі бояу қоспаларының қайсысы берілгеніндегідей қоңыр түсті реңк береді видеоны тоқтатып қойып осы есепті өзіңіз шығарып көріңіз ал бізге қызыл бояу керек екен бізде бұл жерде қайтадан қатынас бар екен иә яғни әрбір 4 грамм біз қызыл бояу қоссақ оған біз әлбетте 3 грамм жасыл бояу қосуымыз керек яғни қатынасымыз төрттің үшке қатынасы екен ал енді жауаптарын көрейік мына жерде 3 грамм қызыл бояу және 4 грамм жасыл бояу иә сандары ұқсап тұр бірақ та орындары ауысып кеткен ал біз білеміз иә қатынаста орын ауыстыру ол өте маңызды яғни мынау мүлдем басқа қатынас яғни мынаған қарағанда кері қатынас Сонықтан бұл ол жауапты біз алмаймыз енді келесісі 8 грамм қызыл бояуға 6 грамм жасыл бояудан екен ал енді қарайық үштен 6 алу үшін бізге оны екіге көбейту керек яғни үшті екіге көбейтсем алты болады тура осы екіні төртке көбейтсем онда сегіз шығады яғни бұл тең екен сонда тең болса тең қатынас болса бұл жауапты біз аламыз келесісін көрейік 6 грамм қызыл бояуға 8 грамм жасыл бояу бұл да қайтадан тура осы сандар бірақта орындар ауыз кеткен сондықтан біз бұл жауапты алмаймыз себебі ол қате иә келесісін 20 грамм қызыл бояуға 15 грамм жасыл бояу қосылады екен ал көрейік тен 15 бес алу үшін біз оны беске көбейтуіміз керек ал ендеше осы бесті төртке көбейтсем төрт пен бесті бір біріне көбейтсем жиырма шығады яғни бұл төрттің үшке қатынасына тең қатынас екен сондықтан біз осы жауапты аламыз ал енді келесісін көрейік ең соңғысын он екі грамм қызыл бояуға 16 алты грамм жасыл бояудың қоспасы дейді ал жарайды төрттен он екі шығу үшін біз төртті үшке көбейте аламыз төртті үшке көбейтсек он екі та көріп тұрғанымыздай 16, алты он екіден ал бізде қатынаста жасыл түс қызыл түске қарағанда керісінше кішірек сондықтан бұл жауап бізде қате болып есептелінеді